Өзгеде тақырыптарға ойысамыз, облыс әкімі Ералы Тоғжанов жұмыс сапарымен мұнайлы ауданына барды. Өлке басшысы жұмысын енді ғана бастаған екі шаруа қожалығының тынысымен танысты. Сондай-ақ тұрмысты қалдықтарды қабылдайтын полигонды көрді. Медициналық мекемелерді аралап, кәсіпкерлермен кездесті. Әріптесім Ғалия Кенжебаева тарқатады. Аймақ басшысы алдымен Қызылтөбе ауылындағы Шлюмберже ірі мұнай сервис компаниясына барды. Заманауи технологиялардың соңғы үлгілерімен жабдықталған кешенді аралап, төрт бөлімшенің жұмысын көрді. Өндірістік базада Каспий аймағындағы мұнай-газ кен орындарын барлау және игеру жобаларын жүзеге асырады. Сондай-ақ ұңғымалар салып, барлау, бұрғылау және геофизикалық зерттеулер жүргізеді. Осы жерде елімізде баламасы жоқ зертхана жұмыс жасайды. Время загустевания, прочность цементного камня. Все это оборудование работает под высоким давлением и высокой температурой. Облыс әкімі компанияның жұмысына оң бағасын беріп, жастарды іс тәжірибеден өткізіп, жұмысқа тарту бойынша нақты тапсырмалар берді. Можно прикрепить одну профессиональную школу, с которой мы начали вот такую работу. По Казахстане получается, да, не из избранных объектов. Правильно? Почему нельзя профессиональную школу? Понятно, пока там они по знаниям не соответствуют. Правильно? Когда-то же надо начинать. Облыс әкімі мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша жұмысын бастаған 75 орындық балабақша мен Қызылтөбе ауылындағы нөмірі 6-шы орта мектепке ат басын бұрды. Білім ордасында 3210 оқушы 3 ауысыммен оқиды. Бұл мәселе үстіміздегі жылдың 1-ші 90-ында шешіледі, деді аудан басшысы Нұрлан Тәжібаев. Себебі Басқұдық елді мекенінде 600 орындық мектептің құрылысы аяқталуға жақын. 1-ші 90-да құрылысы аяқталды. Ералы Тоғжанов Дәулет елді мекеніндегі су сорғы станциясының жұмысымен инженерлік инфрақұрылыммен танысты. Станциядағы резервуардың көлемі 2000 текше метр. Бұрын тәулігіне 3,5-4,000 текше метр су алынса, халық санының қарқынды өсуіне байланысты қазір 8-9,000 текше метр жұмсалады. Бұдан кейін облыс басшысы мұнай өндіру және барлау жұмыстарымен айналысатын Емір Ойл, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және шұғыла жанар жағармай сақтау базасының тыныс-тіршілігімен танысты. Компания жылына 115,000 тонна мұнай, 150,000 куб газ өндіреді. Ералы Тоғжанов ауданда шағын және орта бизнесті дамыту қажеттігін айтты. Вот сендер 100 миллион ақша бересіңдер, как частный инвестор. Оған мен фондтан еще 300 миллион алдым. Сонда осы ауданның ақшасын дамытуға бізде 450 миллион ақша бересіңдер. Бұдан кейін аймақ басшысы Дәулет ауылына барды. Онда 28 жыл мұнай саласында жұмыс істеп, жиған тергенін тойға емес, қойға салған Айтқұл Салманмен кездесті. Шаруа қожалықта 100 ұсақ мал мен 80-нен астам үй құсы бар. Кәсіпкер мемлекеттік бағдарлама арқылы несие алған. Ендігі мақсаты ірі қара мал бордақылау цехын ашу. По программе 5.50 он вышел, чтобы деньги он не направил на свадьбу, на мероприятие. Вот построил вот этот объект. Молодец. Вот осындай азаматтардың бәрін шығарып көрсету керек. Қолдаймыз сен сияқты азаматтарды. Сондай-ақ аймақ басшысы баянды дәрігерлік амбулаториясына барды. Онда ауыл халқының денсаулығын бақылап отырған дәрігерлермен кездесіп, автоматтандырылған жүйенің жұмысын көрді. Ауруханада 27 кабинет жұмыс жасайды. Қан талдаулары да осында жасалады. Генетический, биохимический анализдің барлығы осы жерде жүргізіледі. Лабораторияда. Бәрі өзіңіз аласыз ба сол анализді? Өңір басшысы аудандағы 25 гектар жерді алып жатқан. Қатты тұрмыстық қалдықтарды қабылдау полигонның жұмысын көрді. Ол мұнда қоқыстарды қайта өңдеуге болатын қалдық компоненттерін сұрыптау жүйесін енгізу керектігін алға тартты. 150 мың. Уже фактически считает там 300-400 человек. На 400 человек, в принципе, одну уже структуру уже можно серьезно создавать. Бұдан кейін аймақ басшысы жеке кәсіпкер Усманов ауыл шаруашылық нысанына барды. 20 түйе мен 50 жылқысы бар қожалық енді цех ашуды көздейді. Не саласыңдарсыңда? Түйеменен жылқы. Бар ма малдарыңыз? Қанша малыңыз бар? Қазір
Вот 20-дай жылқымыз бар мында. Осы жерде ме? Енді бастамасын басталды. Басталатын. Малалайын деп жүр қазір енді. Кәсіпкердің жеке қаржысына салынып жатқан нысанның құрылысы аяқталуға жақын. Қожалық иесі мемлекеттен субсидия алып, ірі қара малдың санын көбейтуді жоспарлап отыр. Ғалия Кенжебаева, Саламат Қайыпов, Айна Ақпарат.